Күшіміз бірлікте деп ұрандатқан академик Әбдімұса Қуатбеков атындағы Халықтар достық университеті мен Орталық Азия инновациялық университетінің қызметкерлері жүк көліктерін затқа толтырды. Гуманитарлық көмектің ішінде азық-түлік, киім-кешек, дәрі-дәрмек, төсек-орын, ыдыс-аяқ пен гигиеналық құралдар секілді өмір сүруге ең қажетті заттар бар. Жүк көлігіне тұрмыстық және гигиеналық заттар, моторлы қайық, қап, күрек, су, етік және тағы басқа қажет заттар тиелді. Гуманитарлық көмек жинау жалғасып жатыр. Бұған дейін Қостанай, Батыс Қазақстан, Ақтөбе облыстарына гуманитарлық көмек жіберілді. Жиналған заттар бүгін арнайы жүк көліктеріне тиеліп, Шымкент қаласынан су тасқыннан зардап шеккен батысқа қарай жолға шықты. Осылайша бақытсыз жағдайға бей-жай қарамайтындарын білдіргендер әрмен қарайды әртпестерімен байланысты үзбей, қолдарынан келген көмекті аянып қалмайтындарын жеткізді. Мынау бүгінгі өздеріңіз көріп тұрсыздар, іс-шарамыздың мақсаты, өздеріңіз білесіздер, Қазақстанымыздың, еліміздің бірнеше облыстарында су тасқыны болғанына байланысты біз ұжымдармен, яғни Шымкент қаласындағы Әбдімұса Қуатбековтің Халықтар достық университетінің ұжымы, Орталық Азия инновациялық университеті, Шымкент университеті бәріміз бірігіп бүгінгі таңда міне барлық оқытушылар құрамы, профессорлар құрамы, қызметкерлер құрамы бір күндік жалақыларын осы су тасқыны болып жатқан облыстарға көмек беру мақсатына жұмсап, осындай мынандай жүк көліктеріне барлық қажетті құрал саймандар мен азық түліктер тиеп бүгінгі жібергелі отырмыз. Енді қазақта айтады ғой, енді алапат айтып келмейді дейді. Дегенмен де осындай іс-шаралардың басында күшіміз бірлікте деген ұрандатып, барлығымыз бір жеңнен қол, бір бастан, бір жағадан бас шығарып қызмет етсек, барлықта да біз осындай қиыншылықтарды жеңіп өтеміз деп ойлаймын. Сондықтан бүгінгі ісіміздің бастамасы міне бүгінгі қада Құда қаласа біздің ол жақта қарсы алатын мемлекеттік жоғары оқу орындары бар. Махамбет Өтемісұлы атындағы жоғары оқу орны бар. Сол оқу орындары бізді осы заттарымызды арнайы штаб құрып, олар бізде күтіп алады. Бүгінгі біздің іс-шарамыздың мақсаты су тасқынынан зардап шеккен аймақтарға Шымкенттің күшіміз бірлікте екенін көрсетіп, әлеуметтік гуманитарлық көмекті жолдау болады. Көріп тұрғандарыңызды жоғары оқу орындары, атап айтқанда Шымкент университеті бар, Орталық Азия инновациялық университеті бар, Қуатбеков, Әбдімұса Қуатбеков атындағы Халықтар достық университеті бірігіп осы іс-шараны жасап жатқан жағдайымыз бар. Гүлназ Асан, Ағрол Рахманқұлов, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.